аға алдында осы біз Қарағанды мәселесін жағдайын қозғап кетіп едік. Сіз деген өз пікіріңізді білдіріңіз, өз ойыңызды айттыңыз. Негізі деген көбі түсінбеген. Сізді неге түсінбеген олар? Өткені сіз деген 100 жыл бұрын, 2 жыл бұрын негізгі себептерін бірғай тарқатып келдіңіз. Содан олар ойы қысқалар түсінбей қалыпты. Негізі Қарағанда болып жатқан жағдай неліктен болып жатыр? Жаңа көбіреуі, негізі бұндай жағдайлар болып тұрды ғой аға. Совет үкіметінде де болып тұрды. Мен есімде, мен енді 4 ағам, 4 апам бар. Сол 4 жаңағы ағаларым, жастар сізден де үлкен. Сол мен бала болып жүргенде есімде бір шешен, бір қазақты өлтіріп қырғын болған. Сонда бала кезімде. Берек келгенде Совет үкіметі уақытында мен жаңағы 17 жасымда ауылда жүрсем, бір ауылға келсем, өзім жаңағы кәсіби спортсменмін. Ауыл келсем, бір орыс бала бұғауыз айтып маған бір әңгіме айтып тұрды. Сосын алдында сабадым ана баланы. Ертеңгі күні жаңағы жастардың деңгейінде айтып кетейін, ертеңгі күні ана бала деген қасындағы старшактарын ертіп келді. Мына жақта маған қазақтар болысты. Не керек, қырғын төбелес болды ана жерде. Бірақ аяғы деген әйтеуір бірімізді өлтірмей, бір жартысын алып келіп, бір жартысын ішіп, жерде жаңағы отметка жасап тарап кеттік. Енді мына жағдай болып жатқан жағдай, ол күрделі жағдай. Жаңағы әрине жаңағы қайтыс болып кеткен інішектің жаны жәннатта болсын. Негізі ол деген қазақ ұлты үшін құрбан болып кетіп тұр ма деп ойлаймын. Бұл мынандай жағдайда зұлымдыққа зұлымдықпен жауап беріп, ешкім бақытты болған емес. Зұлымдықпен зұлымдықты зұлымдықпен қайтарып, кек қайтады дейді. Кек қайтады. Сен кекті қайтарсаң, ол қайтады бәрі. Өзіңе қайтып кетті дегеніңіз ғой, бумеранг. Кек дегенің сызба дүниесі бумеранг. Өзіңе келіп маңдайыңа түседі. Сонан енді ана қарасаң, қазір қазақ бір қазақты біз қырып жатырмыз ғой. Міне, біз өзі осы заң шығарып, біз орамалға тыйым салып, біз қазақтың бүкіл жанын өлтіріп жатырмыз. Ол сенің ашаршылығыңнан да көп адам өліп жатыр қазір. Жанын өлтіріп жатырмыз. Сонда Иса пайғамбарымыз айтқан, сендер тәнін өлтіргеннен қорықпаңдар, сендер жан өлтіргеннен қорқыңдар дегенді. А енді сондықтан Алла тағала неге біздің анау көп жандарымыз осылай зұлымдықтан құтқарып жатыр? Өйткені оған көбісіне азап беріп жатыр, жастай кетіп жатыр. Неге себебін деген? Ол тағдырына сәйкес өмір сүрмегеннен кейін ол тәні қалды, жанын құтқарып жатыр. Мына жерде сондай нәрсе тұр да. Оны армян өлтірді ма, басқа өлтірді ма? Қайта жақсы болды, орыс өлтірмегенде. Орыс өлтіргенде түнде болатын еді да. Ана көрдің бе анау? Көрдің бе? Біздің оның бәрі дұрыс екен ғой. Біз латын таңбасынан көшіп жатқанбыз. Осының бәрі дұрыс екен ғой дегенге Әбіліске бір не болатын еді да, Әбілістің ұрпақтарына. Құдайға не істейсің неге? Бұл жерде Құдайға қарсы шығу деген үлкен қасірет дегенді айтқанын олар түсіріп жатқан жоқ. Оның өзі қысқа ақылменен бізді түзегісі келіп жатыр. Міне біздің ата заңның жоқтығы, үлкен әй дейтін әжеміз жоқтығы, қой дейтін қожамыз жоқтығы, біздің дініміз масхабтың жұмыс істемей тұрғаны сол. Ана жерде тұрып, бұл жерде дін тұрғысында пәтуа беру керек еді. Сол жерде тұрып, сол армян мен қазақ арасында тұрып, біздің имамдарымыз, ана әулиелеріміз өздерінің, мына ғұламаларымыз солар айту керек та. Неге олардың біреуі табылмады жерде? Яғни оның айтқан істемейді, ол қорқады халықтан. Ал егерде бізге бір 5-6 бір ең болса бір 2 жыл болсын мүмкіндік берсеңіз, ертең осылар тырп еткізбеуге болады да. Әруақтың аманатын жеткізіп беруін. Сол балдарға, анау айтып отырғандарға, әр коммент жазып отырғандарға әруақтың не деп тұрғанын жеткізу керек та. Міне сонда көрреді да, міне алдында не күтіп тұрғанын, әруақ Құдай соған не айтып тұрғанын. Міне біз соған қазір шәкірттерді тәрбиелеп жеткізе алмайтынбыз. Біз әрбір сонда айтқандарға Құдайдың не жауап беретінін жеткізіп отыруымыз керек та. Егер де ана балдар коммент жазып жатқан шариғаттан кішкентай хабар болатын болса, ана сөзді айтпас еді та. Айтпас еді. Мінекей біздің дін масхабымыздың мына беріп жатқан жемісі мінекей. Аға, мен мына қарағандылық бауырларыма өз жаңа қысқа ойымды айтып кеткім келеді. Қысқа ақыл деңгейде. Өйткені сіз айтқанда көп түсінбейді, сондықтан өзім жаңа қысқа деңгейдегі қысқа ақылмен айтып кеткім келеді да. Олардың жаңағы көзқарасы не? Неге армян ана хачиктар дейді, сол деңгейде сөйлейін да, хачиктар келіп шіреніп жүреді дейді мында да. Бұл біздің жеріміз дейді да. Неге олар бізді сыйламайды, бізден неге қорықпайды? Біздер көтеруіміз керек, біздер жаңағы көрсетуіміз керек, кім бұл жердің қожасы дейді да. Сондай мәселе туып тұр да мында. Мен айтқым келеді да жаңағы, не үшін олар бізден қорқу керек? Не үшін сізді сыйлау керек айналып келгенде? Қарап тұрсаң ойланып көріңізші, не үшін олар бізді сыйлау керек? Біз
айналып келгенде өз тілімізде дұрыс емес, тілімізде дұрыс емес. Қарасаңыз, ана қыздарымыз, қарындастарымыз көшеде кезінде деген мен ойлаймын, қазақтар деген жыныстық қатынастың алдында шаштарын жіберіп шешінетін еді, қазірден көшеде толып кетті олар. Иә. Өзін танысатын жүр қарындастарымыз. Яғни біздің еркектердің беделі кеткенін көрсетеді да ол. Біздің беделіміз кеткеннен кейін біздің қарындастарымыз арсызданып кетті да. Не үшін бізді сыйлау керек? Біз сыйлауға тұрмаймыз қазір. Сондықтан ауызбіршілік керек. Сондықтан біздер мықты болуымыз керек. Біздер егер де ұршылдық болып, жаңағы бізді сыйлайтын, біздер қазір деген барып, жаңағы арман дұрайық, грузин дұрайық, басқасын дұрайық, біздер қазір өзіміздің мәдениетсіздігімізді білдіреміз, өзіміздің жаңағы хайуандық деңгейдегі жүргенімізді білдіреміз. Бізге қазір жетпей тұрған мәдениетсіздік. Бұл жерде сен алдыңа келсе атаң құнын кешір дейді. Бұл жерде ол келіп, сенің алдыңа келіп, құнын төлеп, құн болу керек та, сөйтіп сенің оны қалған соның атқан соның құнын төлеп кешірім сұрса, сен кешірім берсең, Алла Тағала мінекей айтқан, сендер бір-біріңді кешірсеңдер, мен сендердің кешірімден күнәларыңды. Егер сен қазақтың абырой беделін қорғаған болсаң, сен рухани жетіл мінекей. Қазақтың шынымен рухын көрсет. Қазақтың осы өзінің дәстүріменен, қазақтың бұрынғы мынау сопылық түрік дәрежедегі әлемге осындай үлгі болатын адамдық үлгісін көрсет. Осындай жағдай шығасын және бұл ана қазақтың өзінің білімі керек та. Сен білімді бол. Сен білімді болсаң, сен армянды, бәрді басқа да сыйлайды та. Қазір мына ақбақсылықтан әлем халқы жеңді. Егер де сол балдар керемет болатын болса, осы ақбақсылықты меңгеріп, неге бап Трамптың несін компьютерін бұзбайды? Яғни өзінің рухани несін. Трамп туралы алуға болады. Ертең кез келген орыс, кез келген әлемдегі тұрған отырулардан біз соны ақпарат алуға мүмкіндігіміз бар да. Енді мынандай тағы. Түсінбейді ол. Мынандай қазір қазақ халқы, мысалы елбасын қудалаудың қажеті келмейді. Рухани басшы қою керек та керінше. Рухани басшы қоятын болса, мысалы Қытай елбасына, оны мына ел, мына шаруашылықты басқа біреу басқарсын. Шаруашылыққа жастар керек та. Ақылы мықты. А ойлауға, рухани ғана ойлауға қазір сол жасына келді да, 78 жастан аз емес қой ондай. Соған рухани болатын болса біз әлемді басқарамыз. Ол қалай? Қытаймен таныс қой, жолдас болып жүр, алыс берісі бар. Сол Қытайға қандай Алтайдың ішіне сынақ болатын, олардың Қытайдың сол басшысына дейін қандай екенін біз Құдайдан сұрап сол елбасыға тапсырыламыз да, мінекей барда мынаны жеткізді оңаша деп. Қытай қаяққа тығылады, ананы көреді, 5-6 ай сынап көрсін де, ананы сосын айтады, ойбай мынау Нұрсұлтан деген әулие екен ғой Құдаймен тілдесіп отырған деп. Сол сияқты Путинге берсін мінекей, сен мынандай сынағың бар, мынаумен жүресің деп. Путин ол ақылды, ол бірден түсінеді. Ол қазақ міне сол сияқты енді, сол енді анау арабтың шейхтарыменен жақсы ғой елбасын. Сол ол біздің қаламызға талай жылдар кетеді мойындау үшін қазақ. Яғни елбасыны рухани. Иә, рухани көшбасшы қылу керек та. Сол кезде біздің барты ана арабтың шейхтары неге анау Меккен? Егер ол ата жолын тыңдаса. Иә, жоқ, ата жолын олар тікелей ата жолын тыңдамайды. Олар Нұрсұлтан тыңдайды. Жоқ, сол егер жоқ, тұрады. Елбасы ата жолын тыңдаса. Ата жолын тыңдау қаяққа барады? Я өледі, я тыңдайды. Екінің бірі ол. Енді келді ғой енді оны. Осы үкім түсіп тұр. Я өледі, я тыңдайды мінеге. Ата жол тыңдайды мінеге. Елбасы. Елбасылардың бәрі я сендер ашқан ашқан болады, я сендер азапқа қаласыңдар, я болмаса онан ертерек келесіңдер. А ертерек келмесең азаппен келесіңдер, бәрі келесіңдер. Өйткені сонда үкім түсті елбасына. Үкім елбасына түсті. Көрсетті, алып кетеді деген. Егер де келмесең. Келмесең. Енді сол соңғы осы қазір ол үшін несі керек? Халық ояну керек еді да. Қазір осы халық оянсын, халық өзінің халықтық деген дәрежесін алсын да, біз қазақ халқы деген ол емес, сендердің заңдарың емес, біз өзіміздің осы мәдениетіміз деп сол мәдениетін қолға ала бастаса, ол кезде енді оны халықты тыңдамаған басшыны Құдай жазасын береді. Бізде қазір халық жоқ қой, біз халық керінше халық жауымыз. Жақсы, елбасына қазір не істеу керек сонда? Қалай ойлайсыз? Ата жолын тыңдаса. Жеңі айтып отырмын ғой, сол ата жолының көшбасы болып біздің ісімізді ол әлемге таныту керек.
Оны ашықтан ашық айтып отырмын ғой оны. Енді соған біз мына осы қазір ғылым мектептерін барлық нелерін ашуымыз керек. Мына аққу сұңқарлар деген, көріпкелдер дегенді ол, олар қазіргі кез келген көшеден ашылған оқымайтын білімсіздер, олар аққу сұңқар бола алмайды. Олар ана білімділердің арасында тұр. Олар мына ізденіп жүрген ана тарихатшылардың арасында жүр. Ол ана біздің басқамызда жүр. Ол анау жүрген мына инженер, әртүрлі құрылыс саласында жасы жеткен солардың арасында жүр. Міне нағыз аққу сұңқар деген. Міне біз соларды дайындауымыз керек. Солар өзінің несін меңгерген уақыттарда біз осы көп болса бір жылдың ішінде біз алғаш көріне бастаймыз, жемісін бере бастайды. Біз әлемнен ақпарат ала бастаймыз да. Мысалы, қазір Меккеде болып отқан шегірткені қалай құртады? Олар ешқашан дұға жасап құрта алмайды. Біз қазақ халқы мінекей елбасы ұсынады. Мінекей мынандай жаса, сендердің шегірткелерің де мынандай да болмайды деп. Жасасын ол, өйткені оны тікелей қатынаса алады ғой, бұрын сөйлесті ғой. Сол сияқты болып жатқан әр жерде апаттар бар ғой, су апаты не болады, соған не мал қылу керек? Соның амалын біз онан да Нұр Сұлтанға беріп жатсақ, ол сол әлемге аралап жүріп сонымен шұғылданса, мінекей сол жинаған ақшасын сол қайттан осы ата жолында жұмсаса, соның мінекей әуелен бірі. Міне біз қазақ халқы бір 4-5 жылдың ішінде әлемге танымал боламыз. Біздің елімізде бейбітшілік жаман басталады. Біздің ұлттарына 130 ұлт бәрі қазаққа тағзым қылатын болады да. Сенің саламақ түгі қазақ десе, өзі сәлем беріп тұратын болады. Олар да қазақ болғысы келеді мінекей. Біз оныменен жаңағы ұрысып, анан қудалап, мейлі дүниенің не істесін, дүние деген ортақ болу керек та. Жер ортақ, дүние ортақ. Ал рухани біздің дәрежеміз, ол өзіміздің ұлттық деңгейде болуымыз керек. Елдігіміз, ұлттығымыз. Міне қазір осы анау жастар, егерде сондай керемет мықты болсаңдар, керемет ақылды болсаңдар, онда болашақтарыңды ойнаңдар. Нағыз әуелі өздеріңді түзеңдер. Өздерің сендер қазақ екенін көріңдер. Ал егер шынменен оған сенбейтін болсаңдар, онда ашықтан ашық сол боқтаңдар, қарғаңдар, қолдарыңнан не келеді соныңдар, сосын біреуге бір жеті, біреуге бір ай, біреуге үш ай, онан артық Құдай мерзім бермейді, сонан кейін көресіңдер. Міне сонан кейін көресіңдер. Сосын соны көрген, қасында жүрген, соған үлгі болсын. Қалған мына бір адамды көріп, 100 адам дүйлетін болса, онан артық мінекей Құдайдың насихат жоқ. Бір тақырыптан деп қалып жатырмыз да, қазір Назарбаев туралы айтып жатырмыз. Жоқ, тұра тұр. Бұл болса тақырыптың өзі сол ғой. Мына егерде біздің Назарбаев, сол елбасымыз рухани басшы болмайтын болса, мына жағдайлар осы қараған деген кете береді, оны заңмен де, оны дүниемен де, оны бүкіл мұнайдың ақшасын қазаққа таратып берді де, ол тоқтамайды. Өйткені тағдыр сол, сен миллиардың бар деп Құдай сенің балаңды жазадан алтын аман қалдырмайды. Сенің ана алтын сарайдан осындай күміс діңгегіңе сай салып қойтып, Құдай сенің күнәңді кешіріп, балаңды соның діңгегінің асылдан сақтамайды мінекей. Мұны бұдан біз сенің ана тұрған осы сенің көтіңді ашып, айыл қызың жүргеннен сен 100 жерден бай болып бер. Сен 100 жерден төбеңмен тұрып намаз оқсаң да, сен оның ішіндегі тұрған анау тұрған ана обыр аурулар өзінен жоғалып кетпейді қаралықтар. Оның бәрін мінекей осы Алла Тағала өзінің ата бабаң әруағың атаның арқылы ғана кешіреді. Сенің ақыретте атаның сені кешірмейтін болса, сені Құдай ешқашан да кешірмейді. Оның бәрі өтірік. Сендерге екі ерін жараттым дейді, екі көз жараттым дейді, бір тіл жараттым дейді. Міне Құдайдың, міне бұл үлкен сынақ. Сондықтан біз бір тілде сөйлей білуіміз керек та. Біз қазір бір қазақ 100 тілде сөйлейміз. Бір-бірімізді түсінбейміз. Мен сөйлеп отқан тілім бөлек, ана отырған жастардың тілі бөлек, отырған мастардың тілі бөлек. Айтқан бір-бірімізді тек тілмен шағып айналып келгенде, біз екі ерінді былғап атымыз, екі көзімізді өмірге деген көзқарасымызды жоғалтып атырмыз. Міне.